Бұл кадрларда Ақтөбемен шекаралас Орынбордан рейстік автобустың жолаушылары түсірген. Олардың айтуынша, Ресей жағында ұзындығы 15-20 шақырым болатын автомобильдердің үлкен кептелісі пайда болуда. Адамдар Қазақстанға кіру үшін бейтарап аумақта кезек күтуде. Бірнеше күн бойы Жайсаң Сағаршин шекара өткелінде көліктердің санының артқаны байқалады. Тек бір тәулік ішінде Қазақстан-Ресей шекарасын 5000-нан астам адам кесіп өтіпті. Негізінен бұл 18-30 жас аралығындағы ер адамдар. Я много знакомых, которые просто все бросили поехали. Менің достарым көп, олар бәрін тастап кетіп қалды. Мен әскери міндеттімін. Шынымды айтсам, соғысқым келмейді. Ақтөбеде қалмаймын. Әрі қарай шетел төлқұжаты бойынша басқа шекараға өтуді жоспарлап отырмын. Мы впервые приехали в гости. Біз алғаш рет қонаққа келіп жатырмыз. Шекарада көп уақыт жұмсадық. Баламен оңай емес, бастысы шыдамдылық. Бірақ өкінішке орай кейбіреулер бұған шыдай алмай төбелесіп жатыр. Такси жүргізушілері шекарадағы жағдайды өздеріне тиімді пайдалануда. Олар қалаға дейін әр жолаушыдан 2000 ресей рубліне дейін алады екен. Жол бойындағы кафелерде тамақ дайындап үлгермеуде. Сауда орындары мен дүкендерде қызу тіршілік. Шекара асып келушілер сим-карталар мен сусындарды бір апталық азық-түлік сатып алып кетуде. Мы работаем круглосуточно. Біз тәулік бойы жұмыс істейміз. Адамдар күндіз-түні ағылуда. Тауарларды толтырып үлгере алмай жатырмыз. Қазір жергілікті қонақүйлер мен жатақханаларда орын жоқ. Көші-қон қызметінің хабарлауынша 21-25 қыркүйек аралығында е-қонақ электронды портал арқылы 1000-нан астам хабарлама келіп түскен. Шетелдіктерге есепке тұру үшін 1 ай уақыт бар. Олар үшін Қазақстанда визасыз режим шекарадан өткен сәттен бастап 90 тәулікті құрайды.